Хабарымызды жалғастырамыз. 5 тамыздағы жағдай бойынша жеке тұлғалардың мүлік салығы бойынша берешегі шамамен 64 миллион теңгені құрайды. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар орталығында мемлекеттік кірістер департаментінің басшысы Ержан Тоқтарханов мәлімдеді. Сондай-ақ ведомство басшысы елімізде жүзеге асырылып жатқан мобильді қосымшалар жұмысының тиімділігі жайында да айтып өтті. Мемлекеттік кірістер органдары көлеңкелі экономикамен күрес жүргізетін жауапты мекемелердің бірі. Құзырлы мекеме өкілдері жарты жыл ішінде қазынаға түсетін табыс түсімінің өсімі қарқынды екенін жеткізді. Халықтың салық берешегі төмендеген. Жарты жылдың қорытындысы бойынша бюджет кірістері бойынша жоспар 1,8%-ға орындалып отыр. Жергілікті бюджет бойынша түсімдер және 102%-ға орындалып отыр. Сондықтан мына жұмыс жергілікті органдардың өкілдерімен жұмыс істеген арқасында жергілікті бюджетке 2,5 миллиард түсім үстінен түсіріп отыр. Сондай-ақ мемлекеттік кірістер органдары 5 миллиард теңгеден астам сомада мемлекеттік бюджеттің атқарылуын қамтамасыз еткен, бақылау айтарлықтай үлес қосқан. Барлық дерек анықталады. Бір жерде қате жіберілген болса, бағдарлама жасырын ақпарат береді. Біз қате кеткені жайында ескертпе жасап хабарлаймыз. Тіркелмеген кіріс болса да, салықтық міндеттемелерін орындайды. Есеп беру барысында салық міндеттемелерін орындауды жеңілдету, ақпарат алу және жеке тұлғаларын жекелеген қызметтерді алу үшін е-салық азамат тегін қосымшасы әзірленген. Мобильді қосымша арқылы телефон пернесін 3 рет басып, жеке шотыңызды, төлемдердің күйін сіз үшін зейнетақы әлеуметтік аударымдар жайында біле аласыз. Мемлекеттік кірістер органдарының жұмысы барысына сыбайлас жемқорлық жайы да сөз болды. Бұл үшін департаментте сенім телефоны жұмыс істейді. Айгерім Тоқпанқызы, Мұрат Әбілмәжит, Ертіс ақпарат.